Қайырлы таң, достар, қалайсыздар? Біздің үйдің балдары таң атысымен осылай ойыншық ойнап отыр. Мына біздің үйдің кішкентай баласы. Мынау кешегі үйлері жасап қойған. Осылай столдың үстінде тұрады. Санат, не ойнап жатсыңдар? Машинамен ойнап. Мынандай кішкентай железный машинкалар. Мына балдар енді не ойнап жатыр екен? Дүкен ойын ойнап жатыр. Дүкен? Мен бастықпын, Санжар дүкенші. Санжар дүкенші ма? Аха. Дүкеннің ақшасы ма? Иә. Кассадағы ақша. Санжардың магазині қайсы? Мынау Санжардың магазині, ойыншықтар беретін магазин. Ойыншық сатып отыр ма Санжар? Иә. Сен бастықсың ба? Қой, балдар, не істейміз? Ба. Далаға шығамыз ба? Иә, иә. Иә. Әлде челлендж ойнаймыз ба? Челлендж ойнаймыз ба? Санат, Санатты қара. Челлендж ойнағың келмей ма, Санат? Айтшы, челлендж ойын ойнаймыз ба? Иә. Иә. Или дала ма? Ойнаймыз, ойнаймыз. Ойнаймыз ба? Карусель. Карусель? Иә. Карусель, Санжар карусельге барғысы келіп отыр. Ана приз алғым келеді. Сен приз алғың келе ма? Қазір көреміз, жақсы. Кешегі челленджге алған тәттілеріміз қайда? Холодильникте. Холодильникте? Иә. Барлық ақшамыз жатыр. Касса ма ол? Иә. Өстіп қоймыз ақшаларымыз. Иә. Долларлардың бәрін мына үйге салып қойды. Олай болса, давайте челленджге дайындалайық ал. Кеттік.